Астана халықаралық форумы аяқталып қалды. Әзірге белгілісі сол 2 миллиард долларға инвестициялық келісімге қол қойылды. Өзге де қорытындылар туралы Мерей Мұратханқызы тікелей эфирге айтып беруге дайын. Мерей, қалыңыз қалай? Бағана өзіңізбен тікелей байланысқа шыққан едік. Тағы да жаңа тың ақпарат бар секілді. Айтып отырыңыз. Рахмет, Азамат. Форумда 40 шақты панельдің бар екенін айттық. Көтерілген тақырыптар ауқымды. Түрлі саланың сын-қатерге толы шақтағы әлеуеті, оған төтеп беру әлеуеті пысықталды. Тіпті бірлесіп әрекет етумен бөлек кетудің де артықшылығы мен қауіпі тәуекелдері әңгіме болды. Парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев осы ретте әлемдегі орта мемлекеттердің аумақтық тұтастығы туралы да сөз етті. Оның сөзінше, аумақтық тұтастықты құрметтеу мақсатында қағидаттарына негізделген халықаралық парадигманы құру қажет деді. Яғни осындай жаһандық түйткілдердің шешімін бірлесе іздеудің маңыздылығына тоқталды. Жалпы форумдағы панельдік сессиялар түгел аяқталып қалды. Дәл қазір менің жанымда экономикалық зерттеулер институтының орталық директоры Ерділді Тәутенов тұр. Сізден жалпы қорытындыны сұрап білсек, жаңа 2 миллиард долларға келісімдер жасалды дедік. Бұл негізі қандай көрсеткіш? Міне бүгін екі күнге созылған Астана халықаралық форумы өз мәресіне жетіп отыр. Бұл бұрын-соңды елімізде болмаған ауқымды іс-шара болып отыр. Себебі бұл форумға 50 елден 2000-нан астам беделді сарапшылар қатысып отыр. Форумда талқыланған мәселелерді атап өтетін болсақ, ол ең біріншісі Біріккен Ұлттар ұйымының, оның ішінде қауіпсіздік комитетінің ұлттардың қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі жаңа рөлі талқыланды. Екіншіден ол әлемдегі азық-түлік қауіпсіздігі мен судың жетіспеушілігі мәселелері. Үшіншіден климаттың өзгеруі мен энергетикалық ауысымның мәселелері. Төртіншіден ол экономика және қаржы мәселелері талқыланды. Қатысқан сарапшылар осы мәселелер бойынша өздерінің нақты шешімдерін ұсынып отыр. Бұл шешімдердің барлығы әлем елдерінің ынтымақтастықта және достықта дамуына септігін тигізеді деп үміттенем. Нақты Қазақстанға пайдасын айтатын болсақ, форумның негізгі сессияларынан тыс бірнеше бизнес кездесулер өтіп, соның нәтижесі бойынша 2 миллиард долларға келісімге қол қойылып отыр. Бұл инвестиция, нақты айтатын болсақ, баламалы энергия көздеріне бағытталатын болады. Және орта мерзімде бұл сумманың 10 миллиард долларға дейін өсетін әлеуеті бар. Яғни бұл келісімдер ары қарай да жалғаса береді ғой? Яғни дәл қазір қол қойылғаны 2 миллиард доллар, және орта мерзімде ол 10 миллиард долларға дейін әлеуеті бар. Яғни қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр деген сөз. Рахмет, уақыт бөлгеніңізге көп рахмет. Я, құрметті көрермен, осымен осы Астана халықаралық форумы тәмамдалып қалды. Жиналған қауым, кеше айттық, мыңға тарта делегат келген, 400-ге тарта жақсы мықты-мықты спикерлер келді, өз ойларымен бөлісті. Олардың барлығы да Астана халықаралық форумының алғашқы легіне үлкен жоғары баға беріп отыр, және де келешекте бұл форум дәстүрге айналады деген жоспар бар. Азамат, менің айтарым осы, сөзі өзіңізге қайтарам. Жақсы, Мерей, форум жақсы аяқталған секілді. Ақпарат үшін рахмет.